Достар, біз бүгін құм монстрын ойнайтын боламыз. И айтпақшы, бүгін біліп тұрғандай, мен осында алтындарым көп, блок алтындарым жүрген еді. Соны келіп жительдер ұрлап кетіп, не то что осы жердің бәрін жарып кеткен еді. И мен ең басты байлығымды алып кете алмайды, өйткені жительдер тупой емес пе? Так, қазір осы жерді сындырып алайын, ішінде заттарымды. Соларды керек болып қалуы мүмкін. О! Так, міне. Жоқ. Алтын керек болады, жіп те керек болады, порох та керек болатын шығар, және құм. Үстіге қайтадан шығып кетіп жүр. Так, мынаны сындырып тастайық. Мынаны сындырып тастайын. Құрған ловушкамнан өзім нұсқап жүрмейін. Так, заттарымды алып алайын. Сүйек те керек болады ғой. Так, және о, алмаз, жақсы. Так, 4 алмаз. И менің байлығыма енді ештеңе келмейтін сияқты. Так, осы заттарды алайық та. Сүйек те керек болып қалады ғой. Так, о, тағы алма. Ол да керек болады. Так, енді үстіге шығайық та. Жительдарға бар келген жительдерден өзім заттарымды алып кетейін. Әйтпесе олар өте жаман жительдер. Еще олар бір жаққа привал жасап алды ғой деймін. Өйткені олар ұзай ұзай кете алмайды ғой деймін соншалықты. Давайте-ка кеттік енді. Жительдердің таяқ жейтін болады. Так, олар қайда тұруы мүмкін вообще? Анда неме? Көріп тұрсың ба, не? Тоқташы, бар келші сонда. Так, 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 тоқта, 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 тоқта. Мынау портал ғой. Сынық портал ма неме? Тош, бар келші. Так. Так. Так, так, так. Так, ішінде не бар екен, кіргейік. Так, так. Көрейік енді. Ішінде не бар? О, штаны. Разрушение, балта. Балта да бізге керек болады ғой. 2 таяқ. Темірдек. О, зажигалка. А? Тағы бір деревня. Так. Олар емес, білем, олар. Ол құмды жительдер алып кеткен еді сол үйімді. Так. Сиыр, сен жеуге тура келеді. Өйткені қарным өте. Осы ана деревняны ұрлап алайық затымызды. То есть сол деревнядан кішкене тамақ алып алайын барып. И потом бастай берейік сол. Сол деревняда. Так, көрейік, что там, что за заттар бар деревняда. Давай, давай, давайте кеттік. И так. Походу, жительдер бар ма өзі? Кішкене ағаш алып алсам ренжімейтін шығар. Так, және кішкене тамақ тағы алып алсам. А, у деревняда біреу бар ма? Так, точка. Үш. Басқа не түк те өсірмейді просто басқа. Так, болды ғой, ал енді үйіме қайтып кетейін. Барып қайтып келейін. И потом олар деревняның біреуі ғой. Так, жүр, кеттік. Так, үйімнен шатасып кетпесем болды. Ой, жеттім, түнде болды. Үйіме жеткенше күнде болды. Так, енді жеттім үйіме. Ай, кім? Я, просто мен сен жақта ғой. Вообще фигел, кетіп барсың. О, картошка. Көп-көп рахмет. Так, осыдан верстак жасап алайын. О, болды. Так, енді. Мен Стив болғам сол, мен бұрын Стив болғам сол. Мен құм жеп қойған еді. Содан кейін мен көріп тұрғандай айналып кеттім енді. Так, осыны жасаймыз да. Так, кирка да жасап аламыз. А, жетпейді кирка. Жетпейінші. И, тамақ жасауға ұмытып кеттім ғой. Төрт нан. Ал енді кеттік ана жительдер. И мен қысқартамын ғой деймін, әйтпесе тым көп жүретін сияқтымыз. Ну, жительдер, жаман жительдер. Әне, олардың құмнан жасалған аванпосттар ма еді, сонда менің заттарымды ұрлап кеткен. Так, осыны киіп алайын да. Жаман жительдер менің заттарымның бәрін ұрлап кетті. Так, жительдер, иә, жаман жительдер. Так, және так, тоқтаңдар, мен көріп қалмасам. Тоқтаңдаршы, бірінші жер қазып алайық та. Так, осы жер қазып алайық та, үстінен періп. Так, так, құм жинап алайық та тез. Так, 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 так. Так, 64 штука да жететін шығар. Эу, эу. Бірге. Так, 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 қашты, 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 қашты. Че, давай. Ой, мынау мейірімді ма, что? Ей, ұрсашы мені. Не ұрмайсың? А, мен құм ғой, ол көрмей тұр ғой мен. И құмды осыны спасен көрмей. И енді түсіндім, мен құм емеспін, мен железный голем, железный голем басқа мобтар көре алмайды. Жаңа отбростар көре алды, өйткені олар да. Так, енді осы жерді сындырып кіріп аламын қазір. Мына тоқта, олар қашып кетеді осылай істей берсе. Оңбаған жительдер. Ойладыңдар ма, что мен кіре алмаймын деп? Мә, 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 мә. Өліп тұрды. Че там, железный големдарым көмектесіп деді ма? А? А? Ол мені көре алмайды ғой, көрдіңдер ма? А? А? Мен құм емеспін, мен көре алмай тұрмын, көрдіңдер ма? Так, о. О, мен золотом. Ал енді мен өзімнің затымды, алтынымды қайтардым. Ал енді сендер болған мен құмнан жасалған монстр Лео, и бәрілерін сау болыңдар, бәрілерін сау.